индонезия жасы жасөспірімдер арасында халықаралық футбол чемпионатын өткізу құқығынан айырылды мұндай шешімді халықаралық футбол федерациясы қабылдаған оған сай джакарта 20 жасқа дейінгі спортшылар арасында халықаралық турнир өткізетін елдер тізімінен алынып тасталды футбол чемпионаты индонезияда жиырмасыншы мамыр мен 11 бірінші маусым аралығында өтуі тиіс алайда израиль жастар құрамасының ойынға қатысуына байланысты дау туды кей партиялар еврей футболшыларының турнирге қатысуына қарсы шыққан палестинаны жақтайтын индонезия мен израиль арасында дипломатиялық байланыс жоқ ал чемпионатты қай елі өткізетіні жақында белгілі болады бұған қоса турнир болатын күн өзгерсіз қалды